Nur Otan'ın kezekten tıs 22-ші съезінде партияның даму бағыты нақтыланды. Енді мәжіліс пен мәслихаттағы фракция жұмысы жанданып, сайлаушылармен арадағы байланыс нығаяды. Саяси кадрларды дайындау міндеті де жүктелді. Съезге қатысқан ақтөбелік делегат артылған сенім мен үмітті ақтау жолында бірлесе жұмыс істемек. Президентіміз айтқандай, осы басымдықтарды халықпен қазіргі таңда осы жұмыстарды үгіт-насихат жұмысын жүргізу болып табылады. Біздер енді осы айдың ішінде осы өзіміздің жұмыс жоспарымызды бекітіп, қазір облысымыздағы барлық ең шеткі аудандарға, ауылдарға шығып, осы съезде айтылған президенттің тапсырмасы жалпы өңірімізде болып жатқан бағдарламалардың жұмыс жасауына байланысты сол халықтан да осы жұмысымызды түсіндіруіміз. Қазір жұмысты бастаймыз. Партия мүшелері, депутаттарының мәслихат, мәжіліс депутаттары да өздерінің жұмыстарына қайта қарап, халықпен жиі кездесіп, кері байланыс дейді. Тек мына жұмыстарымызда соңғы кезде өздерімізде байқап жүрміз, көп формалдық жұмыстар болып кетті. Есептерді көп сұрайды, графиктерді болып кетті, көп-көп жиылыстар болды, өзегі жоқ, аяқталмайтын. Қазір енді солардың бәрін азайтып, халықпен көбірек кездесу, мына мәслихат мәжіліс алаңдарын соған пайдалану, халықпен жинап, өздерінің қандай өзекті мәселелері бар мына қоғамда, солардың бәрін қарау керек болып тұр. Жылдың басынан бері осы модернизациялау бағытында біздер өңірде, Ақтөбе өңірінде жұмысты бастап кеттік. Яғни осы партияның қатарына, әсіресе жастар қанатының қатарына осы өңірдегі белсенді жастарды тарттық. Олардың бірін жаңа бүгінгі съездің барысында айтылған кеңестерінің санын қысқарту мәселесі айтылды ғой. Біз енді жастарды қолдау кеңесі бар осы партияның жанында. Сол партияның жанындағы кеңес, жастармен айналысатын кеңеске, жастардың мәселесін қарайтын кеңеске осы өңірдегі беделді көшбасшы жастарды тартып бастадық.